Достар, сәлем, каналыма қош келдіңіздер. Егер сіздердің үйлеріңізге қонақ келейін деп жатыр, бірақ та тек қана сізде 15 минут қана уақытыңыз болса, осы салатты жасап көруге кеңес беремін. Өте оңай жасалады және де барлығы қолжетімді заттардан. Ең бірінші біз жұмыртқамызды пісіріп аламыз. Ол үшін суымызға жұмыртқамызды саламыз және де қабығы тез аршылуы үшін тұз қосып жұмыртқаны 15 минут пісіріп аламыз. Жұмыртқамыз піскенге дейін басқа қоспалармен жұмыс жасаймыз. Ол үшін үкішімізден біз тазартылған сәбізімізді өткізіп аламыз. Насадкасын осындай міне кішкентай, өте үлкен демес, өте кішкентай демес, орташа насадкада алыңыздар. Сонда міне сіздерде осындай сәбіздер пайда болады. Енді келесі кезекте сарымсақ, чеснокты осылайынан сақтап аламыз. Одан кейін келесі жасыл бұршақ саламыз, яғни консервированный горошек саламыз. Енді мен үстіне укроп қосып жатырмын. Менде қатырылған свежийін қоссаңыздар да болады. Оған дейін біздің жұмыртқамыз пісіп, сәл салқындады. Енді мен қазір осы жұмыртқаны 4-4 формада, осындай қатты үлкен демес, кішкентай демес, орташа формада турап аламын. Егер сіздерге жұмыртқа ұнайтын болса, 4 данасында пісіріп қоссаңыздар болады. Жұмыртқамызды салдым. Енді қазір мен дәміне қарай тұз қосамыз және де 2 ас қасық қаймақ немесе майонез қоссаңыздар болады. Біздің салатымыз дайын болды. Енді толықтай жақсылап араластырып аламыз. Енді тек қана дастарханға ұсынсаңыздар болғаны. Өте дәмді болып шығады. Бар жоғы осы салатты жасауға 15 минут қана уақытым өтті және де дастарханға ұсынғанда өте әдемі болып көрініп тұрады. Каналыма тіркелуді ұмытпаңыз және де жаңа видеоны өткізіп алмас үшін қоңырауша белгісін басыңыздар. Келесі кездескенше.